құрметті Түркістан тұрғындарым, бүгін біздің алдымызға келіп, өнер көрсетіп отқан жаңадан ашылған Сауран ауданы елді мекенінің жас өспірімдер орталығынан келіп отыр. Міне келіп отқан оқушылардың әрқайсысының үстіндегі киімдері, домбыралары, өнері бізге ұнады. Нағыз қазақ домбыра деген сияқты екі күй орындады. Екі күйде балдардың қонақтары, мәнері өзі дәрежесінде өтті деп ойлаймын. Міне жетекші Ержан Жігітбастап деген жүргізуші қыз Балнұр деген қызымыздың, міне көрермен Базарбай, міне жетекшілігімен бізге екі күй орындады. Екі күйде ұнады. Оқушылардың қолдарының қағысы, домбырасының үні, барлығы көрермен қалыпты таңғалдырды деп ойлаймын. Рахмет балаларым, айналайын өнерлерін өрге аса берсін. Жетекші ағайларың аман болсын, жүргізуші қыздарың аман болсын. Сендер биіктен көріне беріңдер. Қазақ екенін көрсетіп, домбыраларыңды асқақтатып, әндеріңді салып, елді тамсандыратын жас өспірімдер болыңдар. Алла тағала сендерге денсаулық берсін, иман-байлығын берсін, өнерлерің өркейіп, ниеттерің теріс болсын. Алла амандығы берсін. Амин. Пенсионер Жамал Атаев. Түркістан тұрғынымын. Жақсы.